1405 жыл 18 ақпан Отырар сарайында Әмір Темір құпия жағдайда дүниеден өтті. Күні бүгінге дейін тарихшы ғалымдар Әмір Темірдің өмірден өтуі туралы тек әртүрлі болжамдар айтып келеді. Бірі астан уланды, енді бірі өз ажалынан өлді десе, енді бірі аурудан өлді деген болжамдар айтып келе жатыр. Өзін ашуландырған Қытай императорын жазалауға аттанған Әмір Темірдің құпия өліміне Қытай императорының қандай қатысы бар? Қалайық, алдымен видеоны осы жерден тоқтата тұрыңыз, арнаға тіркеліп лайк басып еңбегіңізді бағалап қойсаңыздар. Бұл Шыңғыс ханнан кейін өзінің жаулаушылығымен Еуропа мен Азияны тітіренткен атақты жаулап алушы болатын. Еуропаның зәресін ұшырған атақты түрік сұлтаны Илдырим Баязиттің өзін Анкара түбінде тас-талқанын шығарып, Алтын Орданың шаңырағын ортасына түсіріп, Моғолстанды жарым-жар күйге түсірген осы адам. Оның даңқы алысқа кетті. Әмірдің сарайына қиыр-қиырдан елшілер келе бастады. Тіпті Испанияның өзінен. Шыңғыс ханның тұқымы саналатын әйгілі Тоқтамыстың өзін бірнеше мәрте талқандағанмен қоймай, кезінде Бату хан негізін қалаған Алтын Орданың түбіне жетушілердің бірі де осы Әмір Темір. 37 мемлекетті тізерлеткен қаһарлы әмірші Азияда өзіне тең қарсылас көрмей, қақпасы адам қанымен боялған шығыстың маржаны Самарқанда демалып жатқанда оған Қытай императорынан елшілер келеді. Міне осы елшілер тыныш жатқан арыстанның ашуына тиген болатын. Әмірдің алдына келген Қытай елшілерінің сөзіне қарағанда, моңғолдарды тентіретіп далаға қуып шыққан император Чуди өзін теңдессіз әмірші. Ал Әмір Темір өзіне бағынып, Қытайға салық төлеп тұрсын деген талап қояды. Императордың бұл оғаш қылығы Азияда өзіне тең қарсылас көрмеген Әмір Темірдің қанын қарайтып, ашуға булықтырды. Әйгілі көк сарайда отырған ол Қытай императорын қай інге тығылса да, қай тауға жасырынса да тауып аламын деп ақырды. Ашуға булыққан әмірші келген елшілерді түгел зынданға тастауға бұйрық береді. Ал өзі жеңімпаз әскерін ертіп, Қытайды жаулап алуға аттанады. Темір расында талантты қолбасшы, көреген стратег болатын. Ол қатысқан соғыстарда жауын жеңбей оралмайтын. Оның армиясында қызмет еткен әрбір жауынгер әміршінің жанында өздерін асқақ ұстады. Әрбір жауынгер өз қолбасшысына жан тәнімен беріліп қызмет етті. Мыңдаған сарбаз оның сарайын күндіз-түні кірпік қақпай күзетті. Көреген әмірші өз әскерін Цезар мен Ганнибал секілді қатаң тәртіпте ұстады. Олармен бір ыдыстан тамақ ішті, қиын күндерде қарлы борандарда бір шатырда жан сақтады. Салтанатты жиындарда болмаса, ол өз әскерінен артық астамшылыққа барған емес. Сол себепті Темірдің жауынгерлері өз қолбасшысы үшін өлуге әрқашан дайын тұрды. Бұл Әмір Темірдің ең басты артықшылығы болатын. Қытайға жорық алдында оның жасы 70-ке жақындап қалған еді. Ұзақ жылдар бойы тынымсыз соғыс, жақын адамдардың сатқындығы, сарай ішіндегі араздық оны әбден қалжыратты. Өзі құрған алып империяның түкпір-түкпірінен әртүрлі хабарлар, толассыз сыйлықтар, тартулар келіп жатты, бірақ олардың бірде-бірі әміршінің көңіліне медеу бола алмады. Оның бар ойы өзіне тіл тигізген Қытай императорын тәубесіне келтіріп, тізерлету туралы ойлай берді. Алайда қанша жерден атақты болғанымен, Әмір Темір де көп мұсылманның бірі болатын. Ол өзіне Алла қанша ғұмыр бергенін білмеді. Аяғындағы мүкістік, әр соғысталған жарақат оның жағдайын күннен күнге ауырлата берді. Әскер арасында Қытай жорығын тездету туралы әңгіме тарап кетті. Қарапайым сарбаздар Темір соғысқа қатыспаса да, өздерінің қастарында арба үстінде бірге жүрсе деп армандады. Алайда бір оқиға істі мүлде өзгертіп жіберген болатын. 1405 жылы 18 ақпанда Отырар сарайында Әмір Темір құпия жағдайда дүниеден өтті. Қытай билеушісі бұлай қоқаңдағанның арты үлкен бақытсыздыққа ұшырайтынын ұққан сияқты, арты үлкен апатқа айналарын ойлаған император Чуди Отырарға өз жансызын жіберген екен. Патша сарайына жасырынып кірген жансыз атақты Әмір Темірдің шашын алу кезінде улы ұстара, яғни улы қайшы қолданып, атақты билеушінің ажалын жақындатты деген дерек айтылады. Осылайша Қытай үлкен соғыстан әзер аман қалды. Бір қызығы, Қытай императоры Чуди өзі жіберген жансызға да толық сенбеген көрінеді. Себебі оның ұсталып қалуы да мүмкін еді.
егер темірдің қаптаған әскері Пекинге басып кірсе, өзін қауіпсіз сезіну үшін, мысалы Хорезмшах Мұхаммед секілді айдаладағы бір аралда ажал құшпас үшін, теңізден сенімді одақтас іздеуге көшті. Миллиондаған қаржының арқасында Суджоуда 62 кемеден тұратын алып флотилия жасақталды. Бұл кемелерге 27800 жауынгер отырғызылды. Флотты тегі араб адмирал Чжэнхэ басқарды. Осылайша Әмір Темірдің ашуына тием деп басына қауіп төндіріп алған Қытай тоқаңдаймын деп Азия барысының ашуына тиіп, артынан осындай күйге түсті. Тарихшылар Әмір Темірдің өлімін әртүрлі айтады. Бірі астан уланды десе, енді бірі өз ажалынан өлді дейді. Енді бірі аурудан өлді деп есептейді. Ал бұл сол нұсқалардың бірі ғана. Қалай десек те, Азияның ақсақ барысы атанған Әмір Темірдің кенеттен дүниеден өтуі Қытайды кезекті бір соғыстан аман алып қалғаны айдан анық. Халайық, сіздер қалай ойлайсыздар? Егер Әмір Темір Қытайға қарсы соғысқа аттанғанда кім жеңер еді? Шыңғыс ханның тарихы қайталанар ма еді? Әлде Әмір Темірдің жолы басқа ма? Егер Әмір Темір Қытайды жаулап алатын болса, Шыңғыс хан сияқты алып империя құрар ма еді?